Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, сіздермен бүгін осындай керемет дәмді болып шығатын қазан кебап дайындайтын боламыз. Ал ең алдымен біздерге керегі осындай сом еттері керек болады. Осылай орташа көлемде турап аламыз еттерімізді. Міне бізде осылай туралып шықты. Енді бір ыдысымызға тұзымызды, қара бұрышымызды, дәмдеушімізді және паприка салдым мен. Сіздер де дәміне қарай қоссаңыздар болады. Осылай 2 ас қасық соевий соусымызды құйып аламыз. Енді жақсылап дәмдеуіштер сіңгенше араластырып аламыз. Видеомды соңына дейін қарап, ұнап жатса лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Енді бізге осылай пияз қажет болады. Мен бір дана пиязды қолдандым. Осылай ұсақ бөлшектерге турап алдым. Енді қазанымыздың астын қосып, осылай сұйық майымызды құйып аламыз. Енді қызған майымызға осылай етті біртіндеп сала бастаймыз. Менің видеомда тіркелмей көретін жандар болса, тіркеліп кетіңіздер. Сіздер де үйде балдарыңызға, отбасыларыңызға жасап беріңіздер. Өте күшті, дәмді болып шығады, тез дайын болады. Енді етімізді осылай жақсылап қызартып, қуыртып болдық. Енді жаңағы керек пиязымызды салып, оны да жақсылап қуырып аламыз. Міне бізде дайын болды. Жақсылап қуырылды. Ешқандай да су, ештеңке құймаймыз. Тек майға қуырылады. Өте керемет дәмді болып шығады. Отбасыларыңызға жасап беріңіздер.